саламатсыздар ма құрметті көрермендер. 2-108 сеп 7 сынып алгебра тамыра баспасы. Көбіштерге жіктеңдер делінген. Жіктеп көрейік. Біріншісі x-тің 3 дәрежесі қосылған 3x квадрат қосылған 3x қосылған 9. Топтастырайық және осы тұрған жерінде мына 2 қосылғышты және келесі 2 қосылғышты. Мұнда ортақ көбейткіш x квадрат жақша сыртына шығарып жіберсек болады. Сонда жақша ішінде x қалады. Қосу 3. Екінші қосылғыштардан 3-ті шығарып жіберсек болады. Ортақ көбейткіш жақша ішінде x қосылған 3 қалады. X қосу 3-ті жақша сыртына тағы да шығарсақ болады. Сонда ол бірінші x квадратқа көбейтіліп тұр. Қосу арасында 3-ке көбейтіліп тұр. Көбейткіштерге жіктедік. Келесі үшіншісі m квадрат қосылған mn минус 5m минус 5n. Мұнда да мына екеуін топтастырсақ болады және мына екеуін топтастырсақ болады. Мұнан m-ді шығарсақ жақша ішінде m қосу n қалады. Мұнда минус 5-ті жақша сыртына шығарсақ m қосу n болады. Тең m қосу n-ді жақша сыртына шығарсақ болады. Ол бірінші m-ға көбейтіліп тұр. Келесі минус 5-ке көбейтіліп тұр. Көбейткіштерге жіктедік. Бесіншісі 10 а игрек минус 5 б игрек қосылған 2 а икс минус б икс. Мұнда да мына 2 қосылғышты және мына 2 қосылғышты топтастырсақ мұнан ортақ көбейткіш 5 игректі шығарып жіберейік. 5 игректі шығарсақ сонда 10-ды 5-ке бөлсек 2 а қалады. Минус б қалды. Мұнда да екі а бізде плюс, б минус, демек мұнда x-ті шығарайық қосу таңбасымен, плюс таңбасымен. Сонда бізде екі а минус б болады. Сонымен ортақ көбейткіш бізде 2а минус b, ол көбейтіліп тұр 5 y қосылған x-қа. Және 7-сін шығарайық. 5 x квадрат минус 5 ax минус 7 a қосылған 7 x. Мұнда да 5 x квадрат минус 5 ax және мына екеуін топтастырайық. Сонда мұнан ортақ көбейткіш 5x-ті жақша сыртына шығарсақ мұнда x қалады, минус a қалады. Екіншіден біз 7-ні шығарып жіберейік плюс таңбасымен. Сол кезде мына жерде минус a болайын деп тұр және x плюс таңбасымен қосылғыштарын орнына ауыстырып жазайық. X минус a болады. Сонда бізде x минус a көбейтілген 5x қосу 7 болады. Келесі 9-сын шығарайық. 9-сы 5 ax минус 6 bx минус 5 ay қосу 6 by тең. Енді біз мұнда қосудың орнын ауыстырдық қасиетін пайдаланып минус 5 ay ты мұнда көшіріп әкелейік. 5 ax минус 5 ay болады және бізде минус 6 bx және қосу
6 бой 40. Мына екеуін топтастырайық және мына екеуін топтастырайық. Сонда бізде ортақ көбейткіш бес саны жақша сыртына шығарып жіберсек, жақша ішінде x минус y қалады. Мұнда біз минус 6 бұны шығарып жіберейік. Сонда бізде қалады, мұнда x қалады және минус y болады. X минус y-ті жақша сыртына шығарсақ, 5a минус 6 б қалады. Мұнда минус 6 бұны шығарғанда x қалды, мұнда плюс болып тұр, бірақ біз минус қып шығарғандықтан мына жердегі таңбаны өзгертіп минус қып жаздық. Қалған есептерде дәл осылай шығарылады. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.